Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Нұрсұлтан қаласында тылсым мен таңғажайыпты тоғыстыратын ғимарат бар. Ол өздеріңіз көріп отырғандай Астана циркі. Цирктің құрылысы 2002 жылы басталған. 2005 жылы елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың қатысуымен цирк ғимараты ашылған. Жоба авторы әрі сәулетшісі Төлеген Әбілда өзінің серіктестермен бірге ұшатын табақшаға ұқсас ғимаратты жасап шығарған. Бұл залға бір мезетте 2000 көрермен сияды. Циркте кәсіби өнер майталмандары өнер көрсетеді. Ендеше оқушылар, бүгінгі сабағымыз осы жайында болмақ. Ендеше бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Астана циркі. Бүгінгі сабақта коммуникативтік жағдаятқа сай ресми сөздер мен тіркестер, дайын тіркестер мен терминдерді орынды қолданып, диалог құрайсыз. Сонымен бірге кәсіби сөздермен танысасыз. Олай болса, оқушылар, мәтінді мұқият тыңдай отырып, сұрақтарға жауап беріңіздер. Әрбір ұяшықтағы сұрақтардың дұрыс жауабын тапсаңыздар, циркте өнер көрсеткен жануарды көретін боласыздар. Олай болса, мәтінді мұқият тыңдаңыздар. Қазақ цирк өнері сахналық эстрадалық өнер саласы. Өз бастауын көшпелі өмір салтынан, мал шаруашылығымен байланысты тұрмыс тіршілігінен алады. Ат құлағында ойнап өнер көрсету, айтар ойды ыммен білдіріп, түрлі дене қимылдарымен жұртты күлдіру, салдық құрып ел аралау, әзіл әжуа сөздермен көпшілік көңілін көтеру, бақсылық құру, тағы басқа салт жораларда цирк өнерінің алғашқы нышандары көрініс берді. Мініс атын тек көлік ретінде пайдаланып қоймай, шабандоздар оған сан алуан қозғалыс жүрістер, бөгет пен ордан секіру, артқы екі аяғымен тік тұру, бір орында шыр айналу, жорғалау, аяңдау, тағы басқа жасатқан. Қазіргі цирктегі ат ойынның көптеген белгілері өз бастауын ұлттық ойындардан алады. Ат үстінде орындалатын қимыл жаттығулар қалыптасып, олар сайыс, аударыспақ, теңге алу, көкпар тарту, тағы басқа ұлттық ойындардың негізін қалады. Халық палуандарды, ауыр салмақ көтеретін алып күш иелерін, таңғажайып қимыл әрекет жасаушыларды аңыз әңгімелерге, жырларға арқау етті. Өзі жерде жатып, үстіне тегіс тақтай төсеп, сонымен түйе жүргізу, ауыр заттарды көтеру, белдесіп күш сынасу, дөңгелектің ішкі жағына керіліп тұрып айналу, қойны қонышынан қаз қағым сәтте әр түрлі заттарды, орамал, жұмыртқа, балапан, тағы басқа шығарып, жұртты таңғалдыру, үстіне теріс айналдырған тон киіп, немесе аяғына бақан байлап өнер көрсету секілді ойын түрлері ерте заманнан қалыптасқан. Бұл цирк өнерінің алғашқы нышандарын білдіреді. Оқушылар, мәтінді тыңдай отырып, сұрақтардың жауабын тапқан боларсыздар. Ендеше жауаптарыңызды салыстырып көріңіздер. Цирк қандай өнер? Цирк өнері сахналық эстрадалық өнер саласы екен. Цирктің алғашқы нышандары қандай? Цирк өнерінің алғашқы нышандары ат құлағында ойнап өнер көрсету, айтар ойды ыммен білдіріп, түрлі дене қимылдарымен жұртты күлдіру, салдық құрып ел аралау, әзіл әжуа сөздермен көпшілік көңілін көтеру. Келесі яшықтағы сұрақты көрейік. Халық палуандары жұртты қалай таңдандырды? Жауаптарыңызды салыстырып көріңіздер. Цирк өнерінде халық палуандары өзі жерде жатып, үстіне тегіс тақтай төсеп, сонымен түйе жүргізу, ауыр заттарды көтеру, белдесіп күш сынасу, дөңгелектің ішкі жағына керіліп тұрып айналу, қойны қонышынан қаз қағым сәтте әр түрлі заттарды, орамал, жұмыртқа, балапан, тағы басқа заттарды шығарып, жұртты таңғалдырды. Соңғы сұрақ, цирк өнері неден бастау алады? Цирк өнері көшпелі өмір салтынан, мал шаруашылығымен байланысты тұрмыс тіршілігінен бастау алады. Міне оқушылар, сіздер сұраққа жауап беру арқылы циркте өнер көрсеткен жануарды таптыңыздар. Циркте өнер көрсеткен жануар бұл ат екен. Ендеше келесі тапсырмада
Сіздер ат әбзелдерін білесіздер ме? Ат әбзелдерін сәйкестендіріп көріңіздер. Жауаптарыңыз дайын болса, дұрыс жауап үлгісімен салыстырып көріңіздер. Жүген, ауыздық пен тізгін арқылы ат басын ырыққа көндіру үшін қолданылады. Ал тізгін, жүгеннің бір бөлігі. Екі ұшы сулықтың екі жағына бекітілген жұқа, жіңішке қайыс. Тоқым, бұны ер балалар білуі керек. Ердің ат арқасына баптау үшін салынатын төсеніштің бір түрі. Ал қамыт дегеніміз не екен? Қамыт аттың мойнына кигізілетін имектеу ағаш жақтаулары бар арба, шана әбзелі. Ал доға өздеріңіз көріп отырғандай, атты арба не шанаға жеккенде, екі жақ шеті терте мен қамыттың құлақбауын ұстап, бекітіп тұратын ағаш сайман. Міне оқушылар, сіздер ат әбзелдерін білдіңіздер. Оқушылар, бұл сөздер сіздерде күнделікті қолданыста болады ма? Бұл сөздер кімдерге түсінікті? Ендеше есте сақтаңыз. Белгілі бір кәсіп, не шаруашылық түріне қатысты қолданылатын сөздер кәсіби сөздер деп аталады екен. Кәсіби сөзге тән ерекшеліктер. Біріншіден, кәсіби сөздер жалпы халыққа түсінікті бола бермейді. Екіншіден, белгілі бір кәсіп, шаруашылық саласымен айналысатын адамдар арасында қолданылады. Кәсіби сөздер ірі кәсіпке байланысты, шағын кәсіпке байланысты болып келеді. Ірі кәсіпке байланысты мал шаруашылығы, балық шаруашылығы, астық шаруашылығы және мақта шаруашылығы. Ал шағын кәсіпке байланысты ұсталық, зергерлік, тоқымашылық және тігіншілік. Міне оқушылар, сіздер кәсіби сөздермен таныс болдыңыздар. Олай болса, өз біліндеріңізді тексеру мақсатында келесі тапсырманы орындап көрейік. Бұл тапсырмада берілген сөздердің мағынасына қарай кәсіп түрін анықтап көріңіз. Жауаптарыңыз дайын болса, жауап үлгісімен салыстырып көрейік. Дел, оның мағынасы ау тоқуға арналған жіп. Бұл өздеріңіз біліп отырғандай балық шаруашылығына байланысты. Біз, аяқ киім тігетін құрал, тігіншілік саласы. Атыз, егістікті суару үшін тартылған арық, егіншілік. Қозапая, мағынасы мақта жиналып біткеннен кейінгі сабағы, ол мақта шаруашылығына байланысты. Тоқым, ердің ат арқасына батпау үшін салынатын төсеніштің бірі. Өздеріңіз білетіндей, бұл мал шаруашылығына байланысты сөз екен. Бауырдақ, мағынасы былғары бұйымға салынатын әшекей, тігіншілік саласына байланысты. Аталғы, оның мағынасы ойық жүзді шот, егіншілік шаруашылығына байланысты екен. Ал ұйық, балықтардың бір жерге шоғырлануы, әрине, бұл балық шаруашылығына байланысты сөз екен. Жарайсыздар оқушылар, сіздер кәсіби сөзді жақсы түсінді деген сенімдемін. Ендеше, келесі тапсырмамызды орындап көрейік. Бұл тапсырмада ресми сөздер мен тіркестерді, термин сөздерді қолдана отырып, Астана циркі қызметкерімен диалог құраңыз. Қажетті сөздер. Нұрсұлтан қаласы, цирк ғимараты, жоба авторы, 2005 жылы, ұшатын табақша, сахналық өнер, күлкілі қылықтар, өнер көрсету, сайқымазақтар, акробаттар, шабандоздар, ат құлағында ойнау, бойдағы дарын, алпауыт күш, таңдай қақтыру. Міне осы сөздерді пайдалана отырып, диалог құрап көріңіз. Оқушылар,
Қандай диалог құрадыңыздар? Жауаптарыңызды ұсынылған жауаппен салыстырып көрейік. Бұл қажетті сөздерді пайдалана отырып, мынадай диалог құруға болады. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Нұрсұлтан қаласындағы Астана цирк ғимараты ерекше әдемі екен. Оны кім ойлап тапқан? Өзім көріп отырғандай, ұшатын табақшаға ұқсас ғимарат 2005 жылы ашылған. Бұл жобаның авторы Төлеген Әбілді. Керемет екен. Мені цирк өнері қатты таңдандырады. Әрбір іс-әрекетті шапшаң орындалады. Иә, цирк сахналық өнердің ерекше бір түрі. Цирк дегенде сайқымазақтардың күлкілі қылықтары есіме түседі. Циркте сайқымазақтардан басқа көптеген өнерпаздар өнер көрсетеді. Мәселен, акробаттар таңға жайып трюктар көрсетсе, бапкерлер баптаған жануарларын алып шығып, неше түрлі іс-қимылдар жасатып, ойын көрсетеді. Онда аттармен де өнер көрсете ме? Шабандоздар ат құлағында ойнап, адам сенгісіз әрекеттер жасайды. Әлбетте, бұның барлығы үшін асқан ептілік, шыдамдылық, батылдық және бойдағы дарын қажет. Ол үшін күшті болу керек пе? Әрине, күшті болу ең басты қажеттілік. Бұрынғы кезде Қажымұқан мен Балуан Шолақ секілді балуандарымыз да циркте өнер көрсетіп, алапат күштермен талайды таңдай қақтырған. Міне оқушылар, қажетті сөздерді пайдалана отырып, осындай диалог құруға болады екен. Ендеше, бүгінгі сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабақта Астана циркі жайлы білдіңіз. Коммуникативтік жағдаятқа сай ресми сөздер мен тіркестер, дайын тіркестер мен терминдерді орынды қолданып, диалог құрадыңыз. Сонымен бірге кәсіби сөздермен таныстыңыз. Осымен оқушылар сабағымыз өз мәресіне жетті. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме оқушылар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы рационал сандарға арифметикалық амалдар қолдану. Бүгінгі сабақта сіз рационал сандар мен арифметикалық амалдарды орындауға арналған есептер шығарасыз. Біз осыған дейін сіздермен рационал сандармен жұмыс жасап келеміз. Яғни тақырымызды бастамас бұрын, рационал сандар дегеніміз қандай сандар еді, соны бір қайталап еске түсіріп алайық. Сонымен рационал сандар дегеніміз ол бүтін сандардан, оң және теріс бөлшектерден, сонымен қатар оң және теріс ондық бөлшектерден, және де шектеусіз ондық бөлшектерден тұратын сандар жиынын айтамыз. Енді рационал сандарға қолданылатын амалдардың қандай қасиеттер бар, соны еске түсірейік. Алдымен қосу амалы бойынша келесі қасиеттер орындалатын сіздер білесіздер. Ол ауыстырымдылық қасиеті, терімділік қасиеті, және де санға нөлді қосқанда сол санның өзі шығады, сонымен қатар қарама-қарсы сандардың қосындысы нөлге тең деген қасиеттер еді. Ал азайту амалы бойынша санның өзінен санды азайтқанда нөл шығатынын, және саннан нөлді азайтқанда санның өзі, және де нөлден санды азайтқанда сол санға қарама-қарсы сан шығады. Сонымен қатар азайту амалының терімділік қасиеттері қолданылады. Ары қарай көбейту амалы бойынша көбейтудің ауыстырымдылық қасиетін білеміз. Көбейтудің терімділік қасиетін, және де санды нөлге көбейткенде нөл шығады, және санды бірге көбейткенде сол санның өзі шығатыны туралы, сонымен қатар санды минус бірге көбейткенде оған қарама-қарсы сан шығатыны туралы қасиеттерді білетінбіз. Әрі қарай бөлу амалы бойынша келесі қасиеттер орындалады. Санның өзін сол санға бөлгенде бір шығады,
санды бірге бөлгенде, сол санның өзі шығады, санды минус бірге бөлгенде, оған қарама-қарсы сан шығады, және нөлді санға бөлгенде, нөл шығатынын білетінсіздер. Сонымен қатар бөлудің терімділік қасиеттері де бар. Ал енді біз осы рационал сандар ұғымын қолданып, және рационал сандарға қолданылатын амалдардың қасиеттерін пайдаланып, келесі тапсырмаларды орындайық. Бірінші тапсырма – көбейтудің және бөлудің қасиеттерін пайдаланып, есептеңіз. Осы өрнектердің мәнін өзіңіз тауып көріңіз. Есепте болсаңыз, онда жауабын бірге тексерейік. Сонымен бірінші өрнек минус 3,2 мен 1,4 көбейтіндісін 0,8 санына бөлу керек. Бұл жерде біз көбейтудің терімділік қасиетін қолданып, яғни алдымен минус 3,2-ні 0,8-ге бөліп аламыз. Одан соң шыққан бөліндінің мәнін 1,4-ке көбейту керек. Жақшадағы бөліндінің мәнін тапқанда, сіздер байқап тұрған боларсыздар, теріс санды оң санға бөлгенде теріс сан шығады, яғни бөліндінің мәні минус 4-ке тең болды. Ал минус 4-ті 1,4-ке көбейтіп, бұл өрнектің мәні минус 5,16-ға тең екенін байқаймыз. Екінші өрнек минус 9,13 пен 7,11-дің көбейтіндісін минус 3,11-ге бөлу керек. Бұл жерде де терімділік қасиетті қолданып, алдымен минус 9,13-ті минус 3,11-ге бөлеміз. Бұл жерде теріс санды теріс санға бөлу орындалу керек, ендеше бөліндінің мәні оң санға тең. Яғни 9,13-ті 3,11-ге бөлгенде 3 шығады, оны 7,11-ге көбейтіп 21,13 деген сан аламыз. Үшінші өрнек минус 3,9-дан 1 көбейту минус 7-ден 3 бөлінген минус 2,9-дан 2. Бұл өрнектің мәнін табу үшін алдымен өрнектегі аралас сандарды бұрыс бөлшек айналдырамыз. Және де байқап тұрсаңыздар, бұл жерде сандардың алдындағы минус таңбалары 3 рет жазылған, демек бұл өрнектің мәні теріс сан болады. Ендеше өрнектің алдына минус таңбасын жазып қоямыз. Әрі қарай алдымен 2 бөлшекті көбейтіп алып, оны 3-ші бөлшекке бөлу үшін біз бірден бөлудің ережесін қолданып, яғни бөлу амалын көбейтуге алмастырып, және 9-дан 20 бөлшегін оны кері бөлшекпен алмастырамыз, сонда 20-дан 9 бөлшегіне көбейту керек. Әрі қарай осы 3 бөлшекті көбейту үшін, яғни алымдарын көбейтіп, бөлшектің алымына жазамыз, бөлімдерін көбейтіп, бөліміне жазамыз. Содан соң қысқартуларды орындап, бізде өрнектің мәні келесі де шығады. Яғни минус 4,3 / 20. Бұл жерде де 4 пен 20-ны қысқарту керек, сонда өрнектің мәні минус 5,3-ке тең болады. Келесі тапсырма, есептеп шығарыңыз. Бұл жердегі өрнектің мәнін табу үшін бірінші өрнекте минус 2,11-ден 3 көбейту минус 2,5-ден 1 азайту 7. Бұл өрнекте алдымен 2 аралас санның көбейтіндісін тауып аламыз. Ол үшін аралас сандарды бұрыс бөлшек айналдыруымыз керек. Және де бұл 2 аралас санның да таңбалары минус, ендеше бұл жерде көбейтіндінің мәні оң сан болады. Сонда 11-ден 25 көбейту 5-ден 11 азайту 7. Бұл жердегі 25 пен 5-ті 11 мен 11-ді қысқартып, бізде өрнегіміз келесідей шығады. Яғни 5 азайту 7. Ал әрі қарай, сіздер білесіздер, кіші саннан үлкен санды азайтқанда теріс сан шығады. Демек, өрнектің мәні минус 2-ге тең. Келесі минус 3,8-ден 3 көбейту 16 қосу 38. Бұл өрнекте де алдымен біз көбейту амалын орындаймыз. Ол үшін минус 3,8-ден 3 аралас санын бұрыс бөлшекке айналдырайық. Яғни ол минус 8-ден 27-ге тең. Оны 16-ға көбейту үшін, яғни бөлшекті натурал санға көбейткенде, натурал сан бөлшектің алымына көбейтіледі. Сонда әрі қарай қысқартуларды орындаймыз, яғни 8-16 қысқарады. Сонда бізде бұл 2 санның көбейтіндісі минус 54-ке тең. Оған 38-ді қосқанда, яғни бұл жерде таңбалары әртүрлі сандарды қосу амалын орындау керек. Сонымен біз азайту амалын орындап, модулі үлкен санның таңбасын қоямыз. Сонда екінші өрнектің мәні минус 16-ға тең болады екен.
Келесі тапсырма амалдарды орындаңыз. Көрсетілген өрнектердегі амалдарды өзіңіз орындап, содан соң жауабын экранмен тексерейік. Есептеп болсаңыз, онда жауабын бірге тексереміз. Бірінші өрнек 0.16 азайту 1, көбейту 1.15. Бұл жерді байқап тұрсаңыздар, жақшаның ішінде азайту амалы, яғни жақшадағы айырманың мәнін табамыз. 0.16-дан 1-ді азайтқанда минус 0.14 шығады екен. Оны 1.15-ке көбейтсек, өрнектің мәні минус 0.16 болады. Екінші өрнек 0.125 азайту 1 бөлу минус 5. Бұл жерде де алдымен жақшадағы азайту амалын орындаймыз. Яғни 0.125 пен 1-дің айырмасы минус 0.175-ке тең болады екен. Оны минус 5-ке бөлгенде, яғни бұл жерде екеуінің де таңбасы минус, демек теріс сандардың бөліндісі бұл оң сан болады. Сонда бұл өрнектің мәні 0.115-ке тең. Үшінші өрнек 1.13 азайту 0.15 көбейту минус 3.15. Бұл жерде де алдымен жақшадағы айырманың мәнін табамыз. Ол 0.18-ге тең. Оны минус 3.15-ке көбейтеміз. Яғни оң сан мен теріс санды көбейту керек. Ал сіздер білесіздер, оң санды теріс санға көбейткенде теріс сан шығады. Демек үшінші өрнектің мәні минус 2.18-ге тең болады. Ал енді келесі тапсырманы орындайық. Өрнектің мәнін табыңыз. Бірінші өрнек 24.5 көбейту минус 2.17 қосу 24.5 көбейту минус 3.13. Бұл өрнектен не байқадыңыздар? Яғни бұл жерде минус 2.17 саны мен минус 3.13 саны бірдей, яғни 24.5 бөлшегіне көбейтіп тұр екен. Демек біз бұл жерде ортақ көбейткішті жақша сыртына шығару амалын қолданамыз. Яғни 24.5-ті жақшаның сыртына шығарамыз да, жақшаның ішінде минус 2.17 мен минус 3.13-тің қосындысын табамыз. Бұл қосындының мәні минус 6-ға тең, оны 24.5-ке көбейтеміз. Бұл жерде біз минус 6-ны бөлшектің алымына көбейтеміз, және де оң сан мен теріс санның көбейтінісі теріс санға тең болатындықтан бөлшектің алдына минус таңбасын жазып қоямыз. Сонымен 24 пен 6-ны қысқартамыз, сонда бұл өрнектің мәні минус 4.5-ке тең. Ал бұл бізде бұрыс бөлшек, аралас сан түрінде ол минус 1.4 деп жазылады. Келесі, минус 0.12 көбейту 3.18 азайту 3.17 көбейту минус 0.12. Бұл жерде де алдыңғы өрнектегідей ортақ көбейткішті жақша сыртына шығарамыз. Бұл жерде ортақ көбейткіш минус 0.12-ке тең. Демек, минус 0.12 көбейтілген жақшаның ішінде 3.18 мен 3.17-нің айырмасы. Сонда жақшаның ішіндегі айырманың мәні 0.11-ге тең болады. Оны минус 0.12-ке көбейткенде минус 0.102-ге тең мән алады екенбіз. Ал енді келесі тапсырма, жақшаны ашып өрнектің мәнін табыңыз. Бұл өрнектің мәнін табу үшін жақшаның алдындағы таңбаға байланысты, яғни егер алдында плюс таңбасы болса, онда жақша ішіндегі сандардың таңбасы өзгерсіз қалады. Ал егер минус таңбасы болса, онда жақша ішіндегі сандарды таңбасы қарама-қарсыға ауысатынын еске салайын. Сонымен бірінші өрнектің мәнін табайық. Бұл жерде өрнегіміз келесідей жазылады. 93.18 қосу 5.19 қосу 6.182. Ары қарай бұл қосынының мәнін табу үшін біз бұл жерде қосудың терімділік қасиетін қолданамыз. Яғни бізге 93.18 бен 6.182-нің қосындысын тапқан ыңғайлы болады. Бұл екі санның қосындысы 100-ге тең болады. Оған 5.19 қосқанда қосындының мәні 105.19-ға тең екен. Осымен оқушылар, бүгінгі сабақта біз сіздермен рационал сандар ұғымын қайталап, рационал сандарға қолданылатын амалдардың қасиеттерін еске түсіріп, бір қатар тапсырмалар орындадық. Осымен сабағымызды аяқтаймыз. Сау болыңыздар!
Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Сабағымызды бастаймыз. Біздің бүгінгі сабағымыздың тақырыбы қыпшақ қандығы. Бүгінгі сабақта 10-13 ғасырлардың басындағы мемлекеттердің даму ерекшеліктерін түсініп, олардың ұқсастықтары мен айырмашылықтарын анықтайсыз. Және қыпшақтардың Еуразия тарихындағы орын туралы білетін боласыздар. Оқушылар, өткен сабағымызда 10-13 ғасырларда өмір сүрген тайпалық бірлестіктер наймандар, керейлер және жалайырлар туралы мәліметтермен таныстыңыздар. Бұл тайпалардың өмір сүру ауқымы, сонымен қатар орналасқан аумағы, олардың саяси тарихы және шаруашылығы туралы деректерді қарастырған болатынбыз. Бүгінгі сабақта 10-13 ғасырларда өмір сүрген мемлекеттердің ішіндегі Қыпшақ хандығы туралы әңгімемізді арқарай жалғастыратын боламыз. Қыпшақ мемлекетінің құрылуына келетін болсақ, 8-11 ғасырдың басына дейін қыпшақтар қимақтармен тығыз байланыста болды. Және қыпшақтар қимақ мемлекетінің батыс қанатын құраған болатын. 11 ғасырдың ортасында қыпшақтар оғыздарды Сырдария мен Каспий даласынан ығыстырып, бұл аймақты өз иеліктеріне қоса бастады. Осы кезеңде қыпшақтар Еділден өтті, бірқатар тайпаларды бағындырып Дунайға дейін жетті. Батысқа жылжу барысында олар Шығыс Еуропа, атап айтқанда Русь, Византия, Венгрия сияқты халықтармен тығыз байланыс орната бастады. 12 ғасырдың басында қыпшақтар Алтайдан Дунайға дейінгі үлкен аумақты алып жатты. Бұл жер ұлы далада өзіндік үстемдігін құрды. Қыпшақтар 11 ғасырда Жетісумен қатар бүкіл Қазақстан жеріне үстемдік ете бастады. Еуразияның Алтайдан Дунайға дейінгі аумағындағы үлкен тайпалық одақ осы қыпшақтардың иелігіне саналды. Дәл осы кезден бастап, жоғарыда аталған аралықтағы барлық түркі тайпалары қыпшақ атала бастады. Ал 11 ғасырдағы Оғыз мемлекетімен соғыстар, Салжұқ, Хорезм шахмен және Қарахан әулетімен күрес сыртқы қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін Қыпшақ мемлекеті құрылуының басты себептеріне айналды. 12 ғасырдың басында қыпшақтар Алтайдан Дунайға дейінгі аралықты қамтып, бұл өңірде ұлы далаға өзіндік үстемдік жасады. Кейіннен бұл аймақ Дешті Қыпшақ атала бастаған болатын. Дешті Қыпшақ даласы ірі бірлестіктерге, яғни екі ірі бірлестіктерге бөлінді. Бірінші бірлестігі Тоқсоба әулеттік руы басқарған Батыс Қыпшақ бірлестігі. Аумағы Дунайдан Еділге дейінгі аралықты қамтыды. Екінші бірлестігі Еділден Алтайға дейінгі аумақты қоныстанған қыпшақтар Шығыс Қыпшақ бірлестігін құрды. Оны ел бөрілі руынан шыққан хандар басқарған болатын. Орта ғасырлық мемлекеттер туралы Қытай, араб деректемелері бірқатар мәліметтер қалдырған. Сол сияқты Қыпшақ хандығы туралы да деректер жоқ емес. Ендеше деректерді тыңдайық. 8-9 ғасырлардағы еңбектерде шығыста Қыпшақ атауымен белгілі тайпалардың Русте Половецтер, Еуропада Командар деп айтылғаны туралы деректерде айтылып кетеді. Сондай ақ шығыс тарихшылары мен орыс жылнамашылары Қыпшақ Половецтердің саны көп, олардың өте күшті тайпа екендігін және бүкіл ұлы даланың солардың атымен аталғаны туралы жазады. Қыпшақ этнонимі алғаш рет 8-ші ғасырда көне түркі руна ескерткіштерінде жазба ретінде қалдырылған. Оқушылар, естеріңізде болса, көне түркі руна жазуы бұл құпия белгісіз жазулар еді. Біз бұны өткен сабақтарымызда қарастырған болатынбыз. Енді қыпшақтардың қалыптасу кезеңін ретімен анықтайық. Бірінші, 7-8 ғасырларда Қыпшақ батыс түрік қағанаты құрамындағы кезеңде өмір сүрді.
Екінші, сегізінші, он бірінші ғасырларда бұл кезеңде қыпшақ тайпалары қимақ қағанатының құрамындағы кезең болып саналды. Ал үшінші кезең, он бірінші, он үшінші ғасырларда қыпшақ мемлекеті өзіндік дербес мемлекет құрды. Этностың қалыптасуы, қыпшақ этносының қалыптасуына дәлірек тоқталатын болсақ, қыпшақтар этнос ретінде орталық және шығыс Қазақстан аумағында 8-ші ғасырда қалыптасты. Ал қыпшақтардың саяси беделінің артуына орай басқа тайпалар мен этникалық топтар қыпшақ этнонимін қабылдай бастады. Ұлы далада өмір сүрген тайпалар қыпшақ бірлестігіне біртіндеп қосыла бастады. 11-13 ғасырларда Еуразияның бүкіл далалық аймағы дешті қыпшақ деп атала бастады. Ұланғайыр өлкеде дешті қыпшақ бірлестігінің қалыптасуы өзіндік ықпал еткен жағдайларға байланысты болды. Атап айтатын болсақ, бұл өңірде шаруашылық өмірдің біркелкі түрінің болуы, қоғамдық қатынастар мен мемлекеттік құрылымның ортақ жүйесі, тіл ортақтығы және тарихи қалыптасқан ортақ мәдениет бұл тайпаларды барынша біріктірді. Қыпшақ ұлысы пайда болуының нәтижесінде қандай өзгерістер болды? Атап айтатын болсақ, Орталық Азия мен оңтүстік шығыс Еуропа тұрғындарының түркіленгендігін, бір тұтас жалпы түркілік мәдениеттің қалыптасқандығын білдіргенін байқауға болады. Алайда қыпшақ халқы қалыптасуының олардың өркендеу кезеңін моңғол шапқыншылығы үзген еді. Жоғарда атап өткеніміздей, Қыпшақ хандығы екі бірлестіктен тұрғандығы, көне түркі дәстүрін ұстаған Қыпшақ хандығы екі қанатқа бөлінгендігін дәлірек айтсақ, оң қанаты, яғни батыс ордасы, Жайық өзені бойындағы Сарайшық қаласында болды. Батыс Қыпшақ бірлестігінде 11 тайпадан құралғандығын айтуға болады. Олардың ішінде Тоқсоба, Етоба, Дурут және тағы да басқа тайпалар болған екен. Сол қанатының орталығы Сығанақ қаласында орналасты. Сол қанаты, яғни шығыс қанаты ең қуаттысы еді. Шығыс Қыпшақ бірлестігі 16 тайпадан тұрды. Олардың 8-і негізгі, ал қалғаны ұсақ тайпалардан құралған еді. Қыпшақтардың этникалық құрамында болған тайпалар Елбөрлі, Қимақ, Баяндұр, Қаңлы, Ұран, Баяуыт, Оғыр, Оғыз, Құман және ежелгі Башқұрт және тағы да басқа тайпалар кірді. Бұл тайпалардың бұл бірлестікке кіруі, бұл жерде бір орталыққа бағынған мемлекеттің құрамында болуы, бұл тайпалардың тілінің, наным-сенімі, шаруашылығы, мәдениеті, қоғамдық құрылысының бір-біріне өте ұқсас болғандығында еді. Оқушылар, сіздер Қыпшақ мемлекеті туралы біраз деректерді қарастырдыңыздар. Енді алған білімдерімізді ары қарай тапсырмалармен тексеріп көрейік. Бұл тапсырмада қыпшақтардың қалыптасу кезеңін ретімен орналастырыңыздар. Жоғарыда атап өткендей, біз үш кезеңін атап өткен болатынбыз. Оқушылар, сіздердің жауаптарыңыз дайын болса, онда экранға назар аударып, дұрыс жауабымен тексеріңіздер. Қалыптасу кезеңдері 7-8 ғасырлар бұл кезеңде қыпшақтардың батыс түрік қағанатының құрамындағы болған кезең. Екінші кезең 8-11 ғасырлар қимақ қағанатының құрамындағы кезең. 11-13 ғасыр бұл кезеңде дербес қыпшақ хандығының құрылған кезеңі. Сіздердің жауаптарыңыз ретімен сәйкес келді деген ойдамын. Жарайсыздар, енді келесі тапсырмамызға көшейік. Қазақстан аумағында Қыпшақ тайпасының қалыптасуына ықпал еткен жағдайларды анықтаңыздар.
Қазақстан аумағындағы қыпшақ тайпаларының қалыптасуына ықпал еткен жағдайларды анықтап болсақ, дұрыс жауапқа назар аударайық. Қыпшақ хандығының қалыптасуына ықпал еткен жағдайлар шаруашылық өмірдің бір келкі түрі, қоғамдық қатынастар мен мемлекеттік құрылымның ортақ жүйесі, тіл ортақтығы және тарихи қалыптасқан ортақ мәдениет болатын. Енді келесі тапсырмамызға көшейік. Біз жоғарыда атап өткендей, Қыпшақ хандығын екі бірлестіктен тұрғандығы жөнінде айтқан болатынбыз. Бұл тапсырмада сіздер Дешті Қыпшақ даласының екі бірлестікке қай әулеттен бөлінгенін атап, аумағын көрсетіңіздер. Оқушылар, өз нұсқаларыңызды таңдап болсаңыздар, дұрыс жауапқа назар аударыңыздар. Батыс Қыпшақ бірлестігі Тоқсоба әулеттік руынан шықты. Батыс Қыпшақ бірлестігі Дунайдан Еділге дейінгі аумаққа иелік етті. Шығыс Қыпшақ бірлестігі Елбөрі әулеттік руыны шыққан хандар басқарды. Шығыс Қыпшақ бірлестігінің жер аумағы Еділден Алтайға дейінгі аралықты алып жатты. Оқушылар, сіздердің берген жауаптарыңыз дұрыс жауаптармен сәйкес келді деп ойлаймын. Жарайсыздар. Бүгінгі сабағымызды қорытындылай келе, 10-13 ғасырдың басындағы мемлекеттердің даму ерекшеліктерін түсініп, олардың ұқсастықтары мен айырмашылықтары туралы мәліметтерді анықтадыңыздар. Және қыпшақтардың Еуразия тарихындағы алатын орны туралы біршама деректермен таныстыңыздар. Оқушылар, біздің бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Здравствуйте, ребята! Мы продолжаем изучение раздела «Климат, погода и времена года». Тема урока «Любимое время года». Сегодня на уроке вы узнаете об отрицательных местоимениях и их правописании. Научитесь составлять распространенные предложения с любыми формами отрицательных местоимений. Ребята, отгадайте загадку. Четверку такую любой назовет, погоду меняет она круглый год. Мороз на прохладу, прохладу на зной, зной вновь на прохладу и дождь проливной. Правильно, это четверка времена года. У каждого из нас есть свое любимое время года. Одним нравится снежная зима, другим – солнечная весна, а кому не нравится жаркое лето или разноцветная осень. Я предлагаю посмотреть анимационное видео и подумать, какое время года вам нравится больше. Существует 4 времени года, каждое из которых прекрасно по-своему. Осень – удивительно своими золотыми деревьями. Только в это время года мы можем наблюдать такое природное явление, как листопад. Осенью люди собирают богатый урожай садов и огородов. Зима хороша своим первым снегом. Повсюду слышен звонкий смех детворы, что катаются на санках и играют в снежки. И, конечно, не стоит забывать про праздник Новый год, когда исполняются все желания. Весна очаровательна своими подснежниками, пением птиц. Весной мы отмечаем праздник Наурыз.
который собирает всех родных за одним большим дастарханом. Лето восхитительно теплыми солнечными днями, поездками на море, обилием цветов и красок. И как же весело вместе с семьей отправиться отдыхать на природу. Так какое время года тебе нравится больше? Ребята, вы, наверное, согласитесь со мной, что любое время года прекрасно по-своему. Я предлагаю вам прочитать сказку о зиме. Собрались вместе четыре времени года. Вдруг зима говорит: «Никто меня не любит, никому я не нужна, а осень ей. Так давай проверим, ты отдыхай, а я подольше задержусь». На том и порешили. Пришло время зимы, но нигде нет снега, негде покататься на коньках, на санках. И заплакала детвора. Поняла тогда зима, что ее ждут и любят. Ребята, в данной сказке вам встречаются такие слова, как «никто», «никому», «нигде», «негде». Это местоимения. А какие это местоимения? Отрицательные местоимения – «никто», «ничто», «никому», «нигде», «некого», «нечего», «никакой», «ничей» и другие указывают на отсутствие предмета, признака, количества. Например, «никому не должен, некого спросить». Ребята, я предлагаю вам выполнить следующее задание. Вы все знаете, что пословицы относятся к устному народному творчеству. Они учат нас уму-разуму. Прочитайте пословицы, найдите отрицательные местоимения. Давайте проверим, как вы справились с этой работой. Скучен день до вечера, коли делать нечего. Отрицательное местоимение – нечего. Ничего не делая, мы учимся дурным делам. Ничего – это отрицательное местоимение. Нечем хвалиться, когда дело из рук валится. Нечем – это отрицательное местоимение. Тот ничего не боится, кто честно трудится. Ничего – это отрицательное местоимение. Давайте выполним следующее задание. Ответьте на тонкие вопросы, используя отрицательные местоимения. Первый вопрос. Кто из вас видел живого динозавра? Второй вопрос. Кому нравится пить лекарства? Третий вопрос. Чья это ручка? Проверим себя. Никто не видел живого динозавра. Никто – это отрицательное местоимение. Никому не нравится пить лекарства. Отрицательное местоимение – никому. Эта ручка ничья. Ничья – это отрицательное местоимение. Ребята, отрицательные местоимения в предложении могут быть любым членом предложения. Предлагаю выполнить следующее задание. Прочитайте и отгадайте загадки. Найдите отрицательные местоимения и определите синтаксическую роль. Проверим, как вы справились с этой работой. Первая загадка. Никто меня не видит, а всякий слышит. Отгадка – эхо. Не видит кто? Никто. Отрицательное местоимение «никто» в предложении является подлежащим. Вторая загадка. Все ломаю, все срываю, ничему пощады нет. Отгадка –
ветер. Пощады нет чему? Ничему. Отрицательное местоимение «ничему» предложение является дополнением. Третья загадка. Громко стучит, звонко кричит, а что говорит, никому не понять, мудрецам не узнать. Отгадка – гром. Не понять кому? Никому. Отрицательное местоимение «никому» предложение является дополнением. И последняя загадка. Висит на стене без рук, без ног, шумит, гремит, вертится, ничего не боится, считает наш век, а не человек. Отгадка – часы. Не боится чего? Ничего. Отрицательное местоимение «ничего» предложение является дополнением. Ребята, обратите внимание на правописание отрицательных местоимений. С приставками «не» и «ни» пишутся слитно. Нигде, некуда. Под ударением пишется «не», а без ударения «ни». Например, «некто», «никто», «некогда», «никогда». Обратите внимание, если в отрицательных местоимениях нет предлога, то они пишутся слитно. «Некто», «нечем», «никакой». А если предлог есть, в три слова. Например, «не у кого», «незачем», «никакому». Ребята, я предлагаю вам выполнить следующее задание. Составьте с отрицательными местоимениями словосочетание. Проверим себя. Какие словосочетания могли бы у вас получиться? Ни для чего не пригодился, не с кем разговаривать, ни во что не ставить, не у кого было гостить, ни от кого нет писем, ни перед чем не останавливаться. Ребята, давайте закрепим знания и выполним тест. Давайте проверим. Первое задание – отрицательное местоимение «никому». Второе задание – не является отрицательным местоимением, местоимений несколько. Это у нас неопределенное местоимение. Третье задание. У вас должно получиться предложение «никто не любит ходить к стоматологу». Ребята, сегодня мы говорили о временах года. Узнали об отрицательных местоимениях и их правописании. До свидания, до новых встреч!